Бүгін жетсулық түлектер үшін ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Облыс бойынша 15 тестілеу пунктінде сынақ қабылданды. Онда түлектердің алғашқы легі, яғни 3000-нан аса талапкер білімін сарапқа салды. Талдықорған қаласы мен жақын маңдағы аудан мектептерінің 11-ші сынып оқушылары тестті Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде тапсырды. Жаңартылған форматтағы білім бәсекесінің биылғы ерекшелігі қандай? Ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы күні қалай өтті? Әріптесім Кәмшат Мұхамеджан айтып берсін. Көптен күткен ұлттық бірыңғай тестілеу бүгін жетісулық түлектердің алғашқы легі тестілеу табалдырығын аттады. Оларда еншісінде 3 сағат 50 минут. Осы уақыт ішінде 11 жыл оқыған, көңілге тоқығандарын таразылайтын болады. Бір үміт, бір күдік, қорқыныш басым. Таң атысымен университет алдына жиналған түлектердің жүзінде қобалжу байқалады. Өйткені сынақ алдындағы талап бұрынғыша. Тыйым салынған заттарға рұқсат жоқ. Сондықтан барлығы да арнайы тексерістен өтті. Бұл күн тек бала ғана емес, ата-ананы да толқытқан анық. Күні-түні тілеулерін тілеп жүрген ұстаздары мен әке-шешелері ұл-қыздарын күтіп ғимарат сыртында жүр. Үшінші қызым тапсырып жатыр. Дайындығы енді 100-ден артық алып жүрді балды. Енді Құдай білет. Енді содан Құдайдан сұрап отырып, қобалжып тұрмын. Енді өтіп кетсін деп тілеймін. Мен де тұңғыш балама келіп отырмын. Атаны ретінде, соңын тілейтін мен балалар сүрінбей өтіп кетсін. 3 сағаттық сынақ аяқталған шақта тестілеуден өткен түлектердің алды шыға бастады. Сөзге тартқандарымыздың дені биылғы тест сұрақтарының басым бөлігі өзгергенін айтады. Десе де талапкерлердің күдігінен үміті басым. Тарихтан біраз өзгеріс бар. Математикадан енді логикалық сұрақтар болғандықтан оны формулаға салып, ондайға салып келтірдім. Есебін шығарды. Жүзден жоғары. Қиын болды жалпы. Кейбірлері бұрынғы, кейбірлері ауысып кеткен сұрақтары. Химиядан көп қиын болды. Жалпы Алматы облысында биыл 17 мың түлек мектеп бітірсе, олардың 11 мыңы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға ниет білдірген. Жылдағы талапқа сай тестілеу кезеңі 25-ші маусымға дейін жалғасады. Ол үшін өңірде 15 тестілеу пункті жұмыс істеп тұр. Ұлттық бірыңғай тестілеу біздің облыста 20 мен 25-ші маусым аралығында жүргізіледі. Облыста 15 жаңағы тестілеу орталығы бар. Соның біреуі осы Жетісу мемлекеттік университеті. Бұл жерде Талдықорған қаласының мектеп түлектері, сонымен қатар Текелі қаласы, Көксу, Ескелді ауданының түлектері қатысып отыр. Ұлттық бірыңғай тестілеу сынағы елімізде осымен 15-ші рет өткізіліп отыр. 2017 жылы тестілеу форматы өзгерді. Биылғы сынақтың басты өзгерісі сұрақтар 50%-ға жаңартылған. Ең жоғарғысы былтырғыдай 140 балл. Ал жоғары оқу орнына түсемдеушілер 50 балдан кем алмауы керек. Тек ұлттық университеттер талабы өзгеше. Онда білім алу үшін талапкер кемі 65 балл жинау қажет. Кәмшат Мұхамеджан, Қайрат Қазтұрған, Жетісу арнасы, Талдықорған.